Алматыда ауыл ұлттық демократиялық партиясының ұйымдастыруымен бірінші республикалық жастар форум өтті. Жиын барысында ауыл жастары елді мекендердің дамуы үшін өндіріс пен шағын кәсіпті дамытуға арналған жаңа жобаларын ұсынуға дайын екендігін жеткізді. Оған қоса жас өрендер мемлекеттік жұмыспен қамту бағдарламасы мен кәсіпкерлікті дамытуға атсалыспақ ниетте. Республиканың барлық өңірінен шақырылған 300 жас маман Алматыдағы жоғары оқу орындарының бірінде бас қосты. Басты мақсат жастар жылында табысты жобалар мен жемісті жұмыстарды бірлесе іске асыру. Бірінші республикалық жастар форумы аясында ауыл шаруашылығына қатысты көрме ұйымдастырылды. Сала мамандары болса, әр ауылда шағын және орта кәсіп дамыса, ауыл жастары көптеп жұмысқа тартылады дейді. Ауыл жастары осы біздің ғылыми зерттеу институттарымен келіп, өз тәжірибесін, жаңағы өзіне керекті маңызды нәрселерді, жаңағы кеңестерді алса деп ойлаймын. Өйткені ғылыми зерттеу институттарының беретін пайдасы өте көп. Қазіргі кезде жылыжаймен айналысып жатқан ауыл жастары болса, өз көмегімізді бере аламыз. Яғни сол жылыжайды аз шығынмен мол өнім алуға көмектесеміз. Елбасының бастамасын қолдау мақсатындағы форумға қатысқан жастар ауылды дамыту мәселесі турасындағы жоспарларын ортаға салды. Мамандардың айтуынша, жұмыспен қамту 2020, дипломмен ауылға және бизнес бастау бағдарламалары жастар үшін үлкен қолдау болып отыр. Колледжімізден 300-ге маман жыл сайын түлек оқуды тәмамдайды. Осы бітірген түлектер осы жұмыспен қамтылса деген өзімнің ұсынысым бар. Осыны ауыл шаруашылық демократиялық партиясы осыны қолға алса деген өзінің ұсынысын білдіргім келеді. Форумға қатысқан жас өрендер өзге де жастарды ауылды дамытуға атсалысуға шақырды. Өйткені ауыл шаруашылығы ел экономикасының негізгі қайнар көзіне айналу керек. Аршын Кемелжан, Владимир Бовкис, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматы.